بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті мұсылман бауырлар, құрметті көрермендер. Бүгін біздер Алла Тағаланың адам баласына берген нығметтерінің бірі киім киюдің әдебі жайында айтатын боламыз. Жалпы Алла Тағаланың адам баласына берген нығметтері өте көп. Тіпті қасиетті Құран-ы Кәрімде айтылғандай, егер менің нығметтерімді санасаңдар, санына жете алмайсыңдар дейді. Міне сол нығметтің бірін Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімнің Ағраф сүресінің 26-шы аятында баршамызға былай деп естерімізге салады. «Уа адам балалары, сендердің ұятты жерлеріңді жабу үшін және сән ретінде киімдер түсірдік» дейді. Әрине, тақуалық киімі жақсы, ең қайырлысы. Бұл сендердің Алланы еске алуларың үшін Алла Тағаланың белгілерінен дейді. Енді осы аятқа қарайтын болсақ, бұл аятта Алла Тағала нығмет қылып түсірген киімнің екі мақсатта түсіргендігін айтады. Біріншісі, адамның ұятты жерін жабу үшін. Шариғатымызда ер адамның ұятты жері кіндік пенен тізенің арасы. Әйел адамның ұятты жері екі қолы, білезікке дейін және жүзінен басқа барлық жерлері ұятты әурет жер болып есептеледі. Міне ең жаңағы киімнің Алла Тағала тарапынан адамға нығмет етіп берілуінің ең бірінші мақсаты осы ұятты әурет болып есептелетін жерлерді жабу. Екіншісі, қазақта сөз бар ғой, адамның көркі шүберек деген. Міне Алла Тағаланың тағы да нығмет қылып берудегі екінші себебі, мақсаты ол сол киімді кию арқылы, онсыз да көркем түрде жаратылған адамның киімді кию арқылы одан да көрікті болу үшін, одан да ажарлана түсу үшін осы екі мақсатта Алла Тағала киімді адам баласына түсіргендігін айтады. Енді алайда Алла Тағала үшін ең жақсы ол тақуалық киімі дейді. Бұл жерде ғалымдарымыз тақуалық киімі дегеніміз ізгі амалдар деп түсіндірген екен. Өйткені адамның сыртқы дене пішіміне, яғни сыртқы бейнесіне қарағанда Алла Тағаланың назары түсетін ол адамның жүрегі екен. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифтерінің бірінде, расында Алла Тағала сендердің түр әлпеттеріңе, бейнелеріңе қарамайды, Алла Тағала сендердің жүректеріңе, амалдарыңа қарайды деп айтады. Міне сондықтан осы Ағраф сүресінде біз осы Алла Тағаланың нығметін көре алады екенбіз. Сондықтан міне келесі кезекте осы тақырыбымызға ойысатын болсақ, әдептеріне тоқталатын болсақ, ең бірінші киімге қатысты әдеп ол пайғамбарымыз алейхиссаламның сүннеті болып есептелетін киімді киген кезде оң жақтан бастап кию. Өйткені пайғамбарымыз Айша анамыздан жеткен хадисте пайғамбарымыз алейхиссалам былай дейді: Алланың елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям дәрет алған кезде, таранған кезде және аяқ киімін киген кезде оң жақтан бастауды жақсы көретін дейді. Міне сондықтан шариғатымыз барлық жақсы істерді оң жақтан бастауды кеңес береді екен. Мысалы атап айтатын болсақ, мешітке кірген кезде, үйге кірген кезде, не болмаса тамақтанған кезде және тағы басқа да игі істердің барлығында оң жақтан бастауды шариғатымыз құп көреді. Өйткені бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның жақсы көрген амалы болғандықтан. Ең біріншісі сол оң жақтан киімді киіп, сол жақпенен шешу, бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті және киім киюдің әдебі болып табылады екен. Және сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ерекше тоқталған мәселе аяқ киімге байланысты. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: сендерден кімде кім аяқ киім киетін болса, оң аяқтан бастасын дейді. Оң аяқтан бастасын. Ал аяқ киімді шешкен кезде сол аяқтан бастасын дейді. Сонда оң аяқ бірінші болып киіліп, соңынан шешілетіндей болсын деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып кеткен екен. Яғни демек, оң жақтан киімді киіп, сол жақтан шешу бұл пайғамбарымыздың сүннеті және киім киюдің әдебіне жатады екен. Одан кейінгі әдебіне келетін болсақ, ол адам киім киген кезде, әсіресе жаңа киім киген кезде Алла Тағалаға шүкіршілік білдіре отырып арнайы дұғасын айту. Ол дұғаның
мүмкіндігінше арабшасын білсек, арабшасын айтуға болады, не болмаса қазақшасын аудармасын да айтуға болады екен. Жалпы ол дұғада Аллахумма лакал хамду анта касаутанихи асалука мин хайрихи ва хайри ма суни алейх ва аузу бика мин шаррихи ва шарри ма суни алейх. Яғни аудармасында ең алдыменен Алла Тағалаға мақтау мадақтар болсын. Уа Алла Тағалам, сен маған киім кигіздің. Осы киімнің берекетін тілеймін. Осы киім қандай жақсылықтарға арналған болса, сол жақсылықтарды маған нәсіп ет. Қандай жамандықтарға арналған болса, сол жамандықтардан өзіңнен пана тілеймін деп Алла Тағалаға жаңа киім киген мұсылман адам осылай дұға жасауы керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірде әзіреті Омар радиаллаху анхудың үстінде ақ көйлекті көріп, ей Омар, үстіңдегі көйлек, үстіңдегі киім жаңа киім ба, әлде жуылған киім ба дейді. Сонда Хазрет Омар радиаллаху анху, үстімдегі киім жуылған киім, уа Алланың елшісі дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Омар радиаллаху анхуге дұға жасаған екен. Илбис жадидан ва иш хамидан ва мут шахидан деп қысқа нұсқа дұғаны жасаған екен. Осы дұғаның аудармасы яғни жаңа киім ки, сыйлы өмір сүр және Алланың алдында шәһид бол деген дұғаны жасаған екен. Демек, жаңа киім киген кезде және өзге бір мұсылманның жаңа киім кигенін көргенде де арнайы айтатын дұғалары бар екен. Жалпы киім киюдің әдептері осындай екен. Жалпы киім мәселесіне келген кезде ең алдыменен біз Алла Тағаланың нығметі екендігін естен шығармауымыз керек. Енді сол Алла Тағала жақсы көреді екен. Сол нығметтің адамның бойынан көрінгенін Алла Тағала жақсы көреді екен. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Абу Ахвас деген сахаба келіп, яғни ол өте нашар, өте тозығы жеткен киіммен келеді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кісіге сенің дүние мүлкің бар ма дейді. Жағдайың жақсы ма дейді. Сонда әлі кісі, уа Алланың елшісі, менің дүние мүлкім бар дейді. Қандай дүние мүлкің бар деген кезде ол кісі, маған Алла Тағала түйе, жылқы, қой және құл берді дейді. Менің жағдайым жаман емес дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, пәленше, сен егер Алла Тағала саған дүние берген болса, сол дүниенің әсері сенің үстіңнен көрінетін болсын деп әлгі сахабаға ескерткен болатын. Демек, бұл киім киюдің өзіне біздің шариғатымыз, ислам дініміз осыншалықты көңіл бөлген екен. Тіпті атақты ғалым имам Абу Ханифаның өзі бағасы мен сапасы жақсы киімдерді киетін болған. Сонда ол кісіден сұраған кезде, не үшін бұндай киімдерді киесіз деп сұралғанда ол кісі жауап берген екен. Яғни адамдардың ілімге, білімге, ғылымға қызығушылығын ояту мақсатында мен осындай киімдерді киемін деп жауап берген екен. Яғни киім киюдің өзінде үлкен мән мағана, астарында үлкен жақсылықтар тұр екен. Өйткені біз мұсылман болғанымыздан кейін жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтару 40 парыздың бірі болғандықтан кейін әрбір адам өзіне үстінде киімменен дінді насихаттайды. Қаласын қаламасын, сондықтан құрметті мұсылмандар, мұсылман бауырлар, құрметті көрермендер, Алла Тағала баршамызға пайғамбарымыздың сүннетіне сай киінуді және сүннеттің киімнің әдептерін амал жасауды баршамызға нәсіп еткей, баршамыз Алла Тағаланың амандығында есендігінде болайық. Вальхамдулиллахи Роббил Алямин, вассалату вассаляму аля Расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин, бирахматика я архамар рахимин.